Ал суға кеткен Қарағандыдағы Садовое ауылының тұрғындары 4 күннен бері тамақтан тарығып отыр. Деңгей 2 метрге дейін жеткен судан үй шатырына шығып жансақтаған халық құтқарушылардың 3 күннен бері төбе көрсетпегенін айтады. Бір ұрттам суымыз да қалмады деген жұрт билік өкілдерінен көмекті арнамыз арқылы сұрады. 350-ге жоқ тұрғыны бар Садовое ауылының бүгінгі көрінісі осы. Остан 4 күн бұрын Нұра өзенінің суы келіп, бүтін бір ауыл судың астында қалған. 80 шаңырағы суға кетіп, 2 метрге көтерілген судан көшеден резинке етікпен жүрудің өзі мүмкін болмай қалған. Баспаналарынан айырылған халық дергезінде жақын маңдағы Гагарин елді мекеніне жеткізілген. Бірақ 300 тұрғынның тек 40-ына ғана мәдениет үйінен орын тауып берген билік өкілдері соның өзі де тамақ пен жатын орнымен қамтамасыз етпепті. Ал тасқыннан аман қалған халықты қауіпсіз жерге көшіру кезінде Садовое ауылында тағы 30-дан астам адам су ортасында қалғанын айтады. Сөздерінше олардың барлығы 3 тәуліктен бері нәр татпаған. Ал қиын жағдайда қалған ауылдастарына тамақ апару үшін айналаны қоршап алған топан судан өту мүмкін емес дейді жерлестері. Қазір үйлерінің шатырында төтеншеліктерден көмек күтіп отырған халық бүгінде бір ұрттам суларының да қалмағанын айтып қоңырау шалды. Бірақ төтеншеліктер Садовое ауылына көмектің дер кезінде келгенін айтады. Тіпті қазірдің өзінде арнайы техника жұмыс істеп жатыр дейді. Техника жұмыс істеп жатыр. Өзге аймақтардан құтқарушылар шақырылды. Адамдар қауіпсіз жерге көшірілді. Ал Бұқар Жыра ауданының әкімшілігі судың астында қалған жұртты кешке дейін жатын орын және тамақпен қамтамасыз ететіндеріне сендірді. Кенеттен келген тасқын судан халықтың көбі шатырларына мініп құтқарылған. Шамалары келгенше малдарын да құтқаруға тырысыпты. Өйткені адамдардың көбі мұнда малмен күнелтіп отыр. Ал бүгінде Қарағанды өңірін су басқаны сонша тіпті спутниктен түсірілген көріністер Қазақстан ғарыш сапары сайтында жарияланды. Мынау Қарағанды өңірі жоғарыдан түсірілген суреттер. Төтеншеліктерде күн күрт жылынса, тағы біраз елді мекенді су басу қаупі бар дейді. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Информбюро 31-ші арна, Қарағанды облысынан.